Апа, сіздің неңізді, дұғаңызды, батаңызды даже Шымкентте тұратын мен ата анама да қызықты. Сол батаны жазып алғысы келеді. Кім? Бәрі тыңдағысы келеді. Кім айтады? Мамам айтады. А, «Батасы керемет» дейді. Айт. Батаңызды общий батаңа беріп жіберіңіз, апа. Сіз күшті бата бересіз ғой, бәріне общий сәйкес келетін батаңыз. Сол батаны. Ай, ақ құдайым, ай, Қайсысын тұра айтасыз? тұр. Ақ құдайым оңдасын, оң жолына бастасын, ата жұрт елің ардақтап, аруақтарың қолдасын, үйлеріңнің төріне жақсылық келіп орнасын, төрт құбылаң тең болып, еш жамандық болмасын, аман болсын мал басың, қыдыр болсын жолдасың, жоғары болсын жұлдызың, бақытты болсын ұл қызың, ұрпақтарың қажымайтын қайратты болсын, талмайтын талапты болсын, самғайтын қанатты болсын, керегелерің кеңіп жатсын, шаңырақтарың шалқып жатсын. Бата дарып бастарыңа бақ қонсын. Аллаху акбар. Ой, апа, рахмет сізге. Соны жаз да жіберіп қой. Бәрі сұрайды осы батаңызды, керемет айтады деп.